Арқаның аязы әлі қақарланып тұр. Солтүстік Қазақстан облысында полицейлер суық күнде жолда қалып қойған Түркия елінің азаматтарын құтқарды. Астанадан Стамбулға бет алған үш көліктің бірі жол жөнекей сынып, айналада қаңтарылып қалған. Күннің суығында жапан түзде түнеген жүргізушілерді жол полицейлері байқап оларға бірден көмек көрсетті. Оқиға орнында от жағып, бүрсен қаққан түркиялықтар тамақ берілді. Они практически всю ночь простояли. Көліктерді түні бойы қыздырып, жүргізушілерді азық-түлікпен қамтамасыз еттік. Таңата облыс орталығына барып, қосалқы бөлшек сатып алдық. Қазір олар Түркияға аттанды.